Assalamu alaikum, hürmetli tanışlar. Bugün sizler men Qaraqalpoq Mamlekettik Universiteti QS Ranking kompaniyasının reytinglerinde sonun içinde QS EECA Восточная Европа и Центральная Азия мамлекетлер университетлер арасында рейтингке демек қосылу үшін нелер істеу керек? Қазіргі жағдай қалай? Әне солар арқында сөз етеміз бүгінгі видеороликіміз тамамында. Демек Шығыс Европа һәм Орайлық Азия рейтингі хақында ұлыма мағлұмат берсек. Так, біріншіден QS демек Қарақалпақ мемлекеттік университеті арасындағы демек 2019 жылдан бері шартнамасы бар. Демек мағлұматларын университетіміз мағлұматларын QS компаниясының платформасында университет профилімізге давамлы кіргізіп бармақтамыз. Демек бұл жерде Восточная Европа и Центральная Азия рейтингі хақында мағлұмат и университеттің көрсеткішлері һәм тек арғы университетте істелуі керек болған и университеттің имканияттары хақында сөз етеміз. Бұл презентация QS рейтинг компаниясының қанегелерімен біргелікте университетті келешекте рыважландыру и жақсы нәтижелерге ерісу үшін демек шара ілажыларды істеп шығу үшін қылынған презентация есепланады. QS ranking істеу циклы демек университеттер дүниежүзілік демек университеттер рейтингі алтыншы айында, мәселен жылдың 21-ші жылдың алтыншы айында и Восточная Европа и Центральная Азия рейтингі декабрь айында шығады, февраль айында демек кейінгі жылға мағлұматлар қабыл қылады, мағлұматларды қайта істейді. Кейінгі жылға 2023 жылы үшін демек мағлұматлар қайта істеледі. Демек 2022 жылдың декабрь айында бұл көрсеткіштер таза қылынады. Кейінгі жылға давам етеді. Бұл QS рейтингінің істеу циклы. QS рейтингінде тек арғы көрсеткішлер. Құлыма рейтингті 100% деп алатын болса, соның 30% академиялық репутация. Академиялық репутация дегеніміз не? Азғандай түсінік беріп өтсек. Қарақалпақ мемлекеттік университетіне, демек, шетелі һәм Өзбекстан Республикасы ішіндегі ғалымдарымыздан, профессор оқытушыларымыздан, қанегелерімізден, эксперттеріміздің, демек, университетке берген бағасы есепланады. Employer reputation деген бұл жұмыс берушілердің, университет студенттерінің, демек, бітірушілердің жұмысқа қабылдауы, осы жетістірілген кадрларға берілген отқан баға һәм қанегелерге келешектегі қанегелерге болған талабы һәм ұсынысларын, демек, университеттің қандай қазіргі дәрежесін көрсетіп беретін тек арғы көрсеткішлер есепланады. Бұл екеуі репутациялар, демек, QS рейтингінің 50% көрсеткішін ішіне алады. Қалған 50%, 10% халықаралық ілми біргесілесу, яғни ілми жұмысларды істеу. Демек, біргелікте сырт елдерде мақала шығару, сырт ел профессор оқытушылармен мақала шығару, сырт ел журналдарында мақала шығару. Кейін 10% papers per faculty, яғни әр бір факультетке, әр бір тарауға, ілім тарауында шығарылып атқан мақалалардың үлесі. Демек, әр факультетке неше мақаладан тұру керек. Мәселен, жылына 100 мақала болатын болса, әр факультетке 10 факультет болатын болса, 10 мақала. 20 болатын болса, 20. Ең жоғарғы көрсеткіштен төменге қарай бал беріледі. Бірінші 100% көрсеткіш, ең жоғарғы көрсеткішке баға берілгені, демек, төменге қарай есепланады. Бұнда бірінші орында әлбетте Шығыс Европа һәм Орайлық Азия мемлекеттерінің университеттерінің ішінде бірінші орында Ломоносов, Москва мемлекеттік Ломоносов атындағы университет есепланады. Сол университетте жоғары көрсеткіш болатын болса, жоғары көрсеткіштен біздер неше процентке еміз сол бойынша.
staff with PhD. 5% demek 5% көрсеткіш ilmi derecesi bar profesör oktuvçılardın ülesi. Yani mesela Qarqalpaq Memleketlik Üniversitesi'nde 1000 profesör oktuvçı bolatın bolsa, eğer sonun 300'ü ilmi dereceye iyi bolatın bolsa, 3'ten 1'i demek ilmi dereceye iyi degen söz. Eğer bu көрсеткіш төменге көтер түсіп кететін болса, әлбетте 5% көрсеткіш төменге түседі. Citation per paper дегені, біздердің шығарып отырған ілми мақалаларымыз басқа журналдарда, басқа алымдар қолданылатыр ма, қанша елде қолданылатыр, и әр бір мақалаға қанша сілтеме берілген, солар бойынша көрсеткіштер есептеледі. Кейінгі көрсеткішіміз 10% көрсеткіш факультет студент ratio. Демек, факультет студент ratio дегенімізде, демек, студентлердің мұғалімдерге салыстырмасы. Мәселен, сырт елдерде орташа 16 студентке бір мұғалім тұру керек. Бұл көрсеткішті есептейтін болса, Қарақалпақ мемлекеттік университетінде 1000 мұғалім болатын болса, 25000 студент болатын болса, енді бұны есептейік. Bunun da hesaplama metodikaları var. Bir muallimge 16 student turu kelime ile student sayı köbeyip verse bu yerde bal көрсеткіші төмендей береді. Кене international faculty дегеніміз халықаралық факультеттер бар ма? Халықаралық студенттер саны. Бұлар әлбетте халықаралық факультеттер саны басқа факультеттерге демек салыстырмалы. Есептенеді халықаралық студенттер саны, мысалы университетте 200 студент сырттан келіп оқитын болса, бұл көрсеткішті, демек, 25000 студентке бөлінеді. И соған муафық баға беріледі. Web impact дегенімізде, демек, университеттің веб-сайтының ісілеуі, Webometrics көрсеткішлері, бұл көрсеткіш бойынша университет жақсы көрсеткішлерге ие. Енді бұл жерде жаңағы айтқанымыз, Шығыс Европа һәм Шығыс Европаның рәвәжланып кетуі мемлекеттері һәм Урайлық Азия мемлекеттерінің университеттерінің, демек, көрсеткішлері. Бұл жерде орташа көрсеткішлері алынған һәм неше демек, университет осы рейтингке кіргенін көруіміз мүмкін. Мәселен, өзімізге жақын мемлекеттерден есептейтін болсақ, Қырғызстанның университеті мысалы 161-ші орында, 247-ші орында, 121-ші орында бұл рейтингте үш университет кірген. Өзбекстаннан, демек, 328, 316, 349, 348, 4 университет осы рейтингке кірген. 2022-ші жылда, демек, бұл көрсеткіште 5 университет кірген, бұл көрсеткішке елем көбейтуіміз керек болады. Егер басқа университетлердің орташа рейтингін көретін болса, Россия бірінші орында бұл жерде. Демек, ең жоғары көрсеткішлерге де Эстония бұл жерде 33-35, орташа көрсеткіші бәрібір Шығыс Еуропа мемлекеттерінің көрсеткіші жоғары. Эстония мемлекеті, Латвия мемлекеті, мысалы көреміз, Кипр мемлекеті. Ең Өзбекстан бұл жерде көруіміз мүмкін. 5 университет, демек, қатынаспақта. Қатынаспақта дегенде, бұл жерде орын алған. Енді Өзбекстан Республикасының көрсеткішлерін, демек, университетлер арасында әр бір мемлекеттен бір университет мысал сұхбатында алынған. Ломоносов атында Москва мемлекеттік университеті ең жоғары көрсеткіш. Әр бір көрсеткіш бойынша, демек, 30%, 20% бағана салыстырмалы толық мағлұматқа ие. Енді Өзбекстан Республикасының Ташкент ирригация институты, демек, ұлыма топлаған проценті көруіміз мүмкін. Демек, 1, 2, 3, 4, 5. Демек, 9-дан 2-сін құрайды мұнайды. Бұл көрсеткішлерді осы университеттермен бірге сөйлесу арқылы көрсеткішлерді көтеру мүмкін. Бұл көрсеткішлерді көтеру үшін әлбетте келесі слайдларымызды айтып өтеміз. Орташа мемлекеттер ортасындағы көрсеткішлердің бөлістірілуіне келетін болса, төмендегідей
ölçüde koşabilirim. Estonya birinci, bana aykanımızda Litvana bozuyor, de Rusya orta şey koşabilirim. Beraber tümündesi ve başka üniversiteleri koşabilirim. Tümünde ondan ki orta şey koşabilirim. Anlamda Kazakistan'ın kiyindi oturak. Özbekistan Respublikası'nın ekonomisinin bir kesi tümünde. Yani olsa kurset kişilerden mi korunmuş mümkün? Ortaşa kurset kişiler memleketleri ortasında, Özbekistan Respublikası'nda kaysa kurset kişiler Jofara, Ortaşa, Tömen de baytunmuş mümkün. Demek akademiyalık reputasiya boyunca Ortaşa'dan da Tömen korunmuş mümkün. Nazirde employer, cümüş verilişler ortasında reputasiya Tömen derecede. Fakültet student katnasında hem tümün derecede PhD staff demek PhD GE profesör oktuşlarının sanı öyleyse olan tümüne yeni görüyoruz. Bunu elbette 2018-2019-2021 yıllarda, hazırki yıllarda student sanının haddini tas kubi kütüğüme baylanıştırsak buladı. Papers per faculty diyelimsen, so muallimler sanı kubiyeginden ki mahallalar sanı hem de muallimin sanında bölünmüştür. Yine de sitiroyumuzdan kubiyeginin koruyumuzun mümkün. Yine de aldığında yılları kub mahalla çıkardığından ki bu mahallalarla siltemelerden biri kubiye paradır. Bırak başka memleketlerle salıştığında beraber tümlenirizdir. Halkaralık birge istesinde demek mahallalar çıkarıp, birgelikte mahalla çıkarıp bu kursetkişim. Devamlı iş parmakta. International student ratio deyince halkaralık studentler yani sırt elden kigen studentlerin sanının azayıyor. Yani de pandemiye baylansla elbette bu. International faculty ratio osu kursetkişinin korunması mümkün. Başka memleketlerin kursetkişinin salıştırılan halka. Так, енді Өзбекстан Республикасының демек көрсеткішлеріне айтуға беретін болсақ, Қарақалпақ мемлекеттік университеті, Липецк мемлекеттік техника университеті, Милли университеті, Самарқанд университеті, Ирригация, Ташкент техника университеті, Тула университетін салыстырғанымызда, демек мына көрсеткішті көруіміз мүмкін. Демек, бұл жерде Қарақалпақ мемлекеттік Ulan ortaşa kursetkişi 464. oranda Beyl Bilems 450 üniversitede kırdıkken bu kursetkişlerin arasında Beyl demek citation per paper deyin hesapka alınan yok. Karakalpak Memleketlik Üniversitesi demek akademiyalık reputasyada былтыр 2021 рейтингінде 356 орында болатын болса, биыл 317 орында өсім бар. Employer reputation-да 377-ден 456-ға түскенін көруіміз мүмкін. Бұл әлбетте жылда QS тарапынан фильтрленетін сұрауларда қатынасу процесі активті. Fakültet student ratio 246'dan 345'e düşkün. Bu elbette jana aytkanımız studentler sanının kubiyuğu men baylanıştırmamız mümkün. Staff PhD score demek PhD ilmi dereceli profesör okutuşlarının sanı demek 297. oradan 304. oradan. Bu stabil. Papers per faculty score demek 390'dan 454'ке түшкенбиз. Бул көрсөткүч албетте һәр бир профессор окутушуга туры келет. Һәр бир тарабына туры келет. Махалалардын саны, бул профессор окутушулардын санынын көбөйүү, махалалардын азайуу менен айтсак болот. International Research Network 323 орундан 383 орунга түшкенбиз. Бул жерде сырт елде профессор оқытушылар мен шығарылған мақалалар саны есептелді. Сондай ақ International Students Ratio дегенде 272-ден 394-ке түскен. Бұл әлбетте
tek bu ko'rsatkichlardan reyting tushuvi boshqa universitetlarning ham haddan tashqari yaxshi ishlashi, aktiv ishlashi bilan bog'lantirsa ham bo'ladi. International faculty ratio 201-236 sirtqi bog'lantirish yaxshi. Web impact 395-407 stabil bo'ldi. Juda bir o'zgarish yo'q, buni ko'rsatkichlarni ko'rishimiz mumkin. To'plagan ballarimiz yuqoriga o'tganligini ko'rishimiz mumkin. Bu albatta universitetning ko'rsatkichlari bu yo'q. 464-nchi o'rindamiz. O'tgan yil 401-da. O'tgan yil Shimoliy Yevropa ham O'raylik Osiyo reytingida Qo'yestning 401-nchi o'rinda olgan edi. 400likka 3 universitetimiz kirgan edi. Demak, O'zbekiston Respublikasidan 4-nchi to'p Qoraqalpoq mamlakatlik universiteti turadi. Biyil 464-nchi o'rinda. Demak, 450 universitet olgan, 14 Bakana kötelesek demek ki yenge yıl var, kuru imkaniyatımız payda bulur. Jana salıştırmalı üniversitelerin kursetkişleri 453 orunda var. Demek Lipetsk Üniversitesi Rusya'nın 4.9. Demek Tula Üniversitesi 4.9. Samarkand Üniversitesi 5.3. 441 orunda. Karakalpak Memleketlik Üniversitesi'nin kürüsü 3.2 bu ko'rsatkich. Общий салыстырганымызда нерде де көрүнүш мүмкүн, 3.2 ko'rsatkich. Бизде академиялык репутация демек, өткөн жылга салыстырганда көбөйгөнү, башка университеттердин академиясы жакшы иштегенин көрүнүш мүмкүн. Так, Ne infografikada da kurulmuş mümkün. Başka üniversiteler kayda rejde istedikten kömenge jokarga tüskelerinin kötelerini kurulmuş mümkün. Qoraqalpoq mamlekettik üniversitesi 3.2 bal topladı. Demek obşe. Yezap bağanımızda hem son 50% akademiyalık reputasiya atıldı. Demek bir yıl akademiyalık reputasiya da jaksız istedikimiz. Demek başka ko'rsatkichlerde mesela employer reputation, жұмыс берушілердің репутациясы, һәм халықаралық, демек, бірлесілесуде ілми бірлесілесу, һәм һәрбір факультетке тура келетін, һәрбір ілім тарауына тура келетін мақалалардың саны орташа, PhD-лердің саны, ілми дәрежелі, һәм сілтемелердің саны, и факультет студент қатынасы, демек, бір-біріне қатынасы, демек, кемінде орташа 16 студентке бір профессор оқытушы туры келуі керек болады. Көрінісім көп өткен жыл. Сонымен биылғы салыстырғанымыз көрсеткішті. Жаңа басқа университеттермен салыстырмау. Өзбекстан Республикасында ең жоғары көрсеткіш Ташкент ирригация университеті 19 балл. Milli Üniversitesi 13.2, Tashkent Texnika Üniversitesi 8.7, hem Samarkand Üniversitesi 5.3. İ Rossiyanın üniversitelerinin kurulması mümkün 4.9. Ahırı orunda tuttu. Bizlerim kursetkişimizde 5'ten yukarıda kütüretim olsa o soru reytingi kürü imkaniyatımız var demek için. Bundan sonra reputasiyada neler soraladık? Мәселен, репутацияда сұрауынамада, демек, университеттің аты, қайырды істей тұғына, неше жылдан бері істей батырғаны, қайырды жайласқаны, қайсы регионға кіре тұғынылы, әм басқа жердегі алымлар, басқа елдегі бірге істесетін алымлар университетке жақсы баға беретін болса, университетімізге. Бұндай жақсы көрсеткішілерді көріңіз мүмкін. Тикарнын академиялык репутейшн бағдарында Қарақалпақ мамлекеттік университеті 2021 жылдарында Белоруссия, Россия, Малайзия университеттерімен, Түркия университеттерімен, Қазақстан университеттерімен тығыз байланыстырылды. Сол көрсеткішлерді әм бір-біріне, демек, репутацияларды бір-бірінің көрсеткішін көтеру, жәрдем беру жұмыслар алып барылғаны үшін бұл көрсеткіште әдеуір көтеріліс бар. Employer survey дегенде, демек, жұмыс берушілердің, демек, университеттерге бағасы.
Yani kaysi mekeme dersleydi, kaysi üniversiteye davos beredi bular diyem, iyi bakalavr kani gelgine mi, yoksa magister kani gelgine mi? Bu kişiler diyem kütörümüz gerek. Bunun için elbette praktikamayan bilimlendirme tarafının integrasyası küşeyi zarur buladı. Yani, bu reputasiya davamında 2000 sonda reputasiyada katnasuşlardan dizimi QS platformasında üniversite tarafından toltırılır. O su toltırılganda her yılı o su reputasiyada katnasuşlardan dizimi canlanıp taza dizimler kırtılır. Mesela 2017 yılda dizimi, 18, 19, 20, 21 yılda kırtılgan dizimler bal verildi. Mesela 17 жылы кіртілген болса, 17-ші жылдыкі, демек 18-19 жылдары ғана бағасы есептеледі 3 балдан. Егер 18-ші жылда кіртілген болса, мәселен, кейінгі 3 жылда кіргізіледі. Демек, міне, А, Б, егер 3, 2, 1 балл, биыл кіргізілген болса, мәселен, 1 балл беріледі. Өткен жылдарам кіртілген болса, 3 балл. Екі балл көруіңіз мүмкін. Бұл әлбетте бұғанам қаралады. Өткен жылда мысалы университеттің көрсеткіші репутациясы бұл түсіп кете ме, жоғарыға көтеріле ме, өткен жылдағы баға бергендері осы дәрежеде баға беріле ме, осыған байланысты есептеледі. Көруіңіз мүмкін, 1 балдан 2019 жылдан бастап алдыңғы жылдағылар 0,25, 0,5 көруіңіз мүмкін. Ендігі жылы уже 2017 жылдағы тізім обновить керек болады. 5. Демек, бұл жерде көруіңіз мүмкін, қайсы мемлекеттен келген 85% демек, сырт мемлекеттен баға берілетін болса университетке, мәселен, 100 балдық системада 100 адам дауыс берген болса, мәселен, 100 адамның, мәселен, her kaysına 1 baldan belirtin bize. Milli, demek Özbekistan Respublikası'nda ya da içindeki ekspertler üniversiteye bakan belirtin bize 0,100'den 15 bal verildi. Sırt elden kiyen, yani baka vergen profesör oturuşu var, demek onu 0,85 bal verildi. O sırt taklit etsinler. Yine employer survey'de sırt yerli kampanyalar mı ya olmasa milli kampanyalar cumhur belirleşti. Baka bir o 50% tingli demek bakalana ayırmasına hoş. Şimdi akademik reputasyada kurulmuş mümkün. Üniversitenin kursetçilerinin aslında art humanitarian environmental science bizlerde demek kimya tarafında education tarafında demek бұл профессор оқытушы болғаннан кейін осы тарауларға көбірек дауыс берілген. Қалған тарауларда сен өзің бар экономика тарауында, математика тарауында, электроэнергия тарауында 120 болатын болса, ұлыма көрсетпеші. Ең көбі демек international көкпен бояу тұрыпты, халықаралық демек agricultural Forestry tarafına görünüş mümkün mü ki kaytan environmental, ekonomika, education training tarafında kubrik dağısı iyi bulmamız. Bu elbette profesör okutuşlar, yeryan sırtıyla profesör okutuşlar, benim bir gestesi kereyi kirlenken anlatar. Bu reputasyada en ülken kursetmiştik görünüş mümkün. Mesela Sabiyelim Üsküya tarafından Teknika Üniversitesi. Lekin masalan Milliy universitetning ko'rsatkichi juda yuqori. O'tgan yillari irrigatsiya universiteti eng yuqori ko'rsatkichga ega bo'lgan. Qoraqalpoq universiteti ham mana shu yerda ko'rinishi mumkin. 5 ball to'plagan. Даже на Россия университетлерімен теңдесе алады. Самарқанд университетінде жоқ. Бұл көрсеткіш бойынша әлбетте жақсы орында, лекін басқа көрсеткішлер төмендегеннен кейін her bir tarafı boyunca jaksa istediğe hareket ettiğimiz gerek olan yerken. Ne gördüğümüz gibi tarafı da üniversite. Akademiyalık reputasyada 120,
жумуш берүүчүлөрдө 8 адам гана дабыш берген. Employer reputation көрүнсүн, таштырууларда дабыш берилген. Өзбекстандын башка вузларынын көрсөткүчтөрүн көрүнсү мүмкүн. Айтарлыктай эмес дегенмен баарыбыр башкаларга салыштырганда жогору эмес. Тикардан ирригация университети. Бул ирригация университетинин көптөгөн көрсөткүчтөрүнөн биздер үлгү алсак болот. Өзбекстан боюнча демек 1338 адам катнашкан улумат. Karabağ Üniversitesi'nde 8 adım katmasın. Karabağ Mamlekettik Üniversitesi'nde biz osu reputasyonu kuteru üçün kısa müddetli, orta müddetli, hem uzak müddetli strategiyamızı düzüp alınmış kere. Bu strategiya tek üniversitesinin strategiyası buluğu şart emez. Kafedra bölümünde istenip basanıp geldi. Eğer strategiya tömenge basıştan kafedradan düzületin bolsa, ol amelge asırlatın bolsa, sonda gana netije bulun mümkün. Jofardan rektorat tarafından tapsırma berilip, strategiya düzülüp, planlar düzülüp, islengenimen kafedraga ol jetip barmasa, kafedranın her bir profesör, okutuvçusu şoğlanbaytın bolsa, bu körsetkişke erişimiz kıyın boladı. Her yılı, demek 400 akademik ekspertlardı, bizler ekspertlerdi, bizler QS'nin platformasına kirgizemiz. Hem onların üniversiteye baka bermene hareket etemiz. Onlarga haber berge hareket etemiz. Hani osunday körsetkichlerdi, demek bir jağınan o akademikler men sırt eldegi professor okutuvchilar men özlerimizdegi professor okutuvchilar men тыгыз байланышуубуз керек болот. Тыгыз байланышта алар менен бирге иштешүүгө биздер эгер алар менен иштеше алатын болсок, демек биздердин репутациябыз көтөрүлгөн деген жумакка келүүгө болот. Опросларда кыйналмай добуш берүүгө чакырылуубуз мүмкүн болот. Кеңисинде employer reputationде кыска мүддөтлү, орто мүддөтлү, узак мүддөтлү стратегияны тандап алуубуз керек. Бунда кыска мүддөтлү демек 400 жумуш берүүчү компаниялардын экспертлери менен фирмалардын, карханалардын, шүлкөмдөрдүн экспертлерин тартуусу мүмкүн, ам алар тууралуу информация берүүсү мүмкүн. Сондай эле ар жылы келүүчүлөрдү ошо университеттин репутациясын көтөрүүгө, итермелөөгө аракет этүүбүз керек. Себеби университеттен чыккан кадр университеттин репутациясын белгилеп, бул жерге барып жакшы иштеби, жаман иштеби Әлбетте, оның сыпатына, білімнің сыпатына, кадрдың сыпатына әлбетте туры тәсірін тигізеді. Сонда жылына мәселен университетті бітірген студенттер басқа университеттерге магистратураға кіруі мүмкін, докторантураға кіруі мүмкін, яки болмаса профессор оқытушы сыпатында жұмысқа кіруі мүмкін. Бұларда жақсы пайдалану мүмкіндігіне ие болуымыз керек. Бұның үшін әлбетте университеттің маркетинг системасы жақсы істеу керек. Маркетинг дегенде бұрынлар айтатын еді, университетке қабылдау мәселесі, шартнама түзуге жәрдем беру, жұмысқа жайластыруға жәрдем беру дейміз, бірақ негізінде осы тек келе мекемелер мен жұмыс берушілер мен демек тіркелушілердің ортасында байланысты түзіп беретін, оларға қандай кадрлар керек екенін анализдейтін шүлкен болуы керек. Hem de bu yerde kadrlar meselesinde demek üniversitenin agitasyasını yani reputasyasını kötülüğü için reklamalarını kubituge hareket ettirmemiz gerekmiyor. Şimdi makalalar çıkaratın demek research indicators papers per faculty, citation per paper, international research network. Üç görsetmiş bu yerde inabat alınadı. Her bir tarafı boyunca fakültette çıkarılan makalalar sayısı. Demek her fakültette kurulan makalalar sayısı. Ortaşa 10, 15, 20. Eğer bu elbette Scopus bazasından alınadı. Scopus bazasında neşe makala çıktı. Hem neşe indeksasyon olan. Ол қайсы тілде, ол сілтеме берілгені, ол сырт елде алынмен бірге шығарылған ба. Тек
Osa körsetkichler inobatga alınadı. Qoraqalpaq mamlekatlik universitetining körsetkichlerini aytib bo'lsak, 2019 yılda 29 makala indeksatsiya bo'ladigan bo'lsa, 29 makala chiqdi deydi. Ol kezda masalan 500 professor o'qituvchi. 2020 yılda 70 makala skopusdan chiqqan bo'lsa, bu albatta 800 adamga bo'linadi, 700 adamga emas. 700 adamga bir professor o'qituvchiga to'g'ri keladi, sonda 0.1 makala. Bu yil ko'rsatkichni ko'radigan bo'lsa, 2021 yildagi ko'rsatkichni ko'radigan bo'lsa, 50'den aslan makala çıktı. 50'den aslan makalanı ben profesör okutuşuna bölemiz. Bunda elbette 0.05 her bir profesör okutuşuna Türkiye'nin makalalar sağlı. Demek 0.10'dan birge tenkeme. Bu körsetkişte yelem jaksı isleu üçün elbette laboratoriyalarda isleu mesela Karakalpak Memleketlik Üniversitesi'nde biyologiya, kimya, teknologiya kafedralarında, fakültetlerinde ilmi laboratoriyalar kuruladı. Oso ilmi laboratoriyadan yelegediğim bir ilmi makala, netice sıfatında ilmi makala çıktı deyip istedim. Bunlar da elbette sırt yerli profesör okutuşlarına, oso sünnet olan ilmi jumıs isleudi birge istesuge hareket etu kerek. Bu hem kısa müddetli hem uzak müddetli stratejiyamız bolup kalu kerek makalalar sanı kötürlük. Yani makalalar sanı kötürlük için Özbekistan Respublikası'nda Özbekistan Respublikası demek Ministerler Kabinetinin 2000 katalist bizim 2019 yılı başkan 13 sanı kararına malık. Her bir istegen cümlesine profesör okutuşun. Kosunca aylıklar beru, motivasyalar beru boyunca demek gözetimiz mümkün. Hem profesör okutuşu жұмыс көлемін мәселен ұсынып тыңдау мүмкіндігіне ие болды. Бұл әлбетте көрсеткіштерді көтеру үшін ұзақ мерзімді стратегияның мемлекеттік дәрежедегі бір басқыш есептелді. Енді осыны университет системасына енгізетін болсақ, жоғары көрсеткіштерге ерсем. Ташкент ирригация университетінің жоғары нәтижелерге ерсуі біріншіден осы көрсеткіштерді жақсылау, екіншіден ирригация институтында студенттер саны әдеттен көбейген жоқ. Жылына мысалы 10%, 15%. Басқа мемлекеттік университеттерде студенттер санының өсуін көрсететін болса, жылына қабылдау процесі 50%, 60% көбейіп отырғанын көрсетуіміз мүмкін. Бұл жерде citation per paper дегенімізде, демек, әр бір мақалаға тура келетін орташа сілтемелер саны басқа қайда пайдаланды бұл мақаладан. Bunu hem bu köşetkişte hem köşetkişte hareket etmek gerek. Bunun için elbette makalalar sahne kök bulup gerek, iyi makalalar sıfatlı bulup gerek, başkaların etibarını takip gerek. International Research Network. Bu yerde görüntüsünün L-1 ln logaritmini görüntüsünün bu köşetkişte hesaplau metodu. Kaçı makala çıkan? И international partner демек неше сырт елі профессор осы мақаланы шығаруға қатынасып бұны көруіңіз мүмкін. Бұл FYI есеп. Енді research scores көруіңіз мүмкін университеттердің көрсеткіштерін. Қарақалпақ мемлекеттік университеті бұл жерде басқа университеттерге салыстырғанда citation per paper көрінісі мүмкін кейінгі көрсеткіш болып әлбетте биыл есепқа алынған жоқ. Демек 13 paper per faculty 1.13 көрсеткішке ие. Иргация университеті 6.11-ге ие. Липецк университеті, демек Липецк университеті, техника университеті мақалалар саны бойынша жоғары. Citation paper көрсеткішінде көрінісі мүмкін ирригация университеті жоғары. Бұл жерде ирригация университетінде халықаралық бірге сөйлесулерді көрінісі мүмкін. Һәм бірге сөйлесуді көрінісі мүмкін дегенде біргелікте конференциялар өткізу, біргелікте мақалалар шығару, біргелікте зерттеулер алып бару, біргелікте сабақ өту. Яғни осылардан жоғарыға көтеру мүмкіндігіміз бар. Ие болыңыз.
Мен университеттердин курс этпишин. 2019 жылдагы демек, Тула университети. 2022 жылга келдим. Overall citation көрсөтүн болсо, эки болсо paper-лар санын көрөтүн болсо, көрүнүш мүмкүн. Мисалы, Карабалпак мамлекеттик университети силтемелер саны 2022 жылда 298. 2021 жылда 100. Макалалар санына келетин болсок, 43, 67 көтөрүлүү бар. Бир жыл алдыңкы макалалар саны эсеп алынды. Бул көрсөткүчтө эле көтөрүлүш керек болот. Демек, силтемелер саны боюнча албетте жакшы көрсөткүч, макалалар саны боюнча эле көрсөткүчтү жогорулатуубуз керек болот. Papers 67 мінеке, сілтемелер саны 298. Әлбетте, бұл жерде басқа университеттерде мақалалардың саны көп болған үшін, мек біздердің көрсеткіштерін тілін көтеруге әрекет етуіміз керек. Бұның үшін әлбетте, ең бірінші нәубетте, ішкі стратегияны бірге, демек, профессор оқытушылардың ісілеу принципін олыма басқаша методқа өткеріміз керек. Біріншіден, Scopus журналларындағы мақалалар бірінші тіл мәселесі ингіліс тілінде шығарылады. Бұл академик English, English for academics, яғни академиялық үйренуде ингіліс тілін үйрену профессор оқытушылар. Екіншіден, осы қанегелік бойынша академик дәрежеде, демек академиялық дәрежеде білімге ие болу, лабораторияда жұмыс істеу, опрослар өткеру, data collection дейді, статистикалық данныйлармен істесу, оларды прогноз істеу, тағы басқа көрсеткіштер бойынша университетімізде профессор оқытушылардың өрген дәрежесін жоғарылатуымыз керек болу. Екінші орында, бұның және бір жолы бар, осы тарау бойынша басқа қанегелермен бірге істесу. Мәселен, бірінші теориялық периодын біздердің профессор оқытушылар істейтін болса, әмелі бөлімін басқа профессор оқытушы. Яки болмаса, ақырғы бөлімін, мәселен, шетелде профессор оқытушы ғайын тапсырамын. Сонда 3-4 университеттің, институттың профессор оқытушылар бірге істесе, біргелікте оларым соған қызығады. Репутациямызды әм көтерген боламыз, әм үлмей дәрежемізді әм көтерген боламыз, мақалалар санын әм көтерген боламыз, әм сілтемелер санын көтерген боламыз. Әлбетте бұнда һәр бір профессор оқытушы өзінің үлесін есептей алу керек. Мәселен, 1000 профессор оқытушы болатын болса университетте, мен 1000 профессор оқытушының орташа көрсеткішіне қанша үлес қосамын? Мәселен, сондай дәрежеде академиялық уровеньдегі профессор оқытушыларымыз бар, доцентлер, профессорлар, академиктер бар. Жылына мәселен 5-6-7 мақала шығарады керек болатын болса Scopus базасында. Базы бір профессор оқытушыларымыз бар, жылына бір мақалада шығару қиын болады. Енді бұның үшін әлбетте ілми мектеплердің рөлі жүзде ахметті. Профессор оқытушы сондай ойлау керек, мен осы 1000 адамға қандай үлес қосып отырмын, 1000 адамның орташа көрсеткішіне, университеттің орташа көрсеткішіне, я жоғарыға көтеріп отырмын, яки болмасам төменде аяғымнан тартып отырмын ба деген принципте жұмысты шүлкілестіруіміз керек болады. Бұның үшін әлбетте ректорат тарапынан керекті, мәселен, системалар жаратылады. Дегенмен, профессор оқытушылардың, демек, ісілеуіне жетіп баруы үшін, әлбетте, кафедра бастықтары жүзде көп әрекет етуі керек болады. Халықаралық, демек, студент ратионын көруіміз мүмкін. Қарақалпақ мемлекеттік университетінде 6.7. Басқа университеттерге салыстырғанда жоғары көрсеткішке ие. Бұның үшін әлбетте академиялық мобильдік дейді, студент академик мобильдік. Қазақстан, енді пандемия дәуірі әлбетте көп зиян жеткерді. Университетімізде Түркменстан Республикасында 200-ге шамалас студент бар. Бұдан тысқары бір семестр Қарақалпақ мемлекеттік университетінде сабақ өткеру, мәселен, Қазақстанның бір университетінің
bir hani gelgi boyunca üniversitemizde sabah otur. Yani bu kilo jüriyen şart emez. Özbekistan Respublikası'nda pandemiyanın bilimlendirme sistemasına jaksı tasarlarından biri. Özbekistan'da analogu yok. Demek online oku prosesi şülkemleştirildi. Osu online oku prosesinde demek studentlere, mühendlere muayaka sabah verir mümkün. Sonda fakülte student ratio fakülten olsa bu yerde studentlerin mühendlerge salıştırmalı sanı. Studentlerin mühendlerge salıştırmalı sanı. Her bir profesör oturuşağa neşe studentten turu keledi degen soru. Osu ortaşı sanı elbette bir gelikte demek 11,000 studente bergenbiz. 771 profesör oturuşu deyken de bergenbiz. Her bir demek studentke turu keledi onu ortaşa 6,017 de berilgen bu yerde 100 studentke 100 studentte 6,017 osu körsetkichlerdi eleyem jaksılığa hareket etmiş. Samarkand Üniversitesi'nin ötken yıl körsetkichi juda jaksı körsetkichke ie bolgan. Bu albette studentlerin sanının haddan tış köbeyüwine baylanıştı. PhD sanını körüwimiz mümkün. Bu körsetkich boyunca albette Karakalpak Memleketlik Üniversitesi'nde jaksı ösüm bar. Sebebi üniversitede 6 ilmiy kengeş bar. PhD derejesini berüwçi, DS, Doctor of Science derejesini berüwçi sebepler bar. Her hili tarawlar boyunca bulardan ülesi juda ahmetli. International Faculty'ni körüwimiz mümkün. International Faculty'da Karakalpak Memleketlik Üniversitesi'nin juda orny birüwli. Başka üniversitelerge salıştırganda Tula, Taşkent, mesela, jaksı deyimiz mümkün. Bu nege jaksı? Sebebi sırt eli studentlerimiz bar, hem akademiyalık mobillik kitabında bultur Kaskat programması boyunca Kubla Kafkaz hem Orayılık Azya memleketleri üniversiteleri memleketleri gitti. Ekonomika Avrupa Hocalar tarafında 400'den aslan studentler birgelikte oktu. Olfak üniversitelerinden. O sonunda programlarda sileşi olsa bu körsetkichlerim jaksı bolmasy mümkün. International Students'ın körsetkichini körüwimiz mümkün. Elbette sırt elli profesör oktuwçulardyň sany, sırt elli studentlerin sany, bularda köbeýtiş üçin elbette online programmalarda aşyr kerek bolatyn bolsa, olarga viza berüw tertibi. Endi bu mamlekettik siyasattan kelip çıkan elbette Respublikası hem bir memleketke aşık memleket viza problemalar yok. Degen men sarp karajetler, üniversitenin büdjeti degen meseleler boyunca endi tikelik bir kesleşmelerde usta profesör okutuşlarımız alıp barmak kerek bolat. Endi bu yerde üniversiteler ortasında mesela şartnamalar düzülüwi mümkün, iki rektor uçrasuwi mümkün, iki prorektor uçrasuwi mümkün. Eger Eki sırt elde, mesela sırt elden bir profesör oktuşu men bizlerden bir profesör oktuşu eki utansatın bolsa, jaksı birge sesuwdi dowam ettiretin bolsa, elbette netije eki üniversitetin birge sesuwi men tamamlanatın bolsa, dowam ettiretin bolsa, bu jaksı netijelerge alıp kelüwi mümkin. Eger eki üniversitetin rektorunun tanısuwu, demek profesör oktuwçuga deyin birge sesuw jetip barmaýtyn bolsa, bu üniversiteler ortasındagy birge sesuw daşy rowajlanyw kyn bolup ýaşanýar. Karakalpak Memleketlik Üniversitesi, demek ulumy ortaşa körsetkichi 464-nji orunda. Jaňa aýtmanymyz Şygys Ýewropanyň rowajlanyp ýatyran mamlekeleri, rowajlanyp ýatyran mamlekeleri hem Orayylyk Aziýa mamlekeleriniň üniversiteleri ortasynda. Bu reytingde Tiktar konularda demek 450 oranına oran bergen, 464'nce eleyen bizler cumhurumuz 2 esi indikator körsetkichlerimizde kötürüge hareket etmemiz gerek bolat. Da akademiyalık hem employer reputation, research'de hem kadrlardyň sypaty, halkaralyk baylanyşlardy rowajlandyrmamyz gerek bolat. Demek bu yerde körsetkichlerde
Kurulsun kan. Tekrardan bugünkü video rolümüz uslardan ibaret. Her bir kafedra başlığı, her bir profesör okutuşçusu özüne yaxşı jumaq şaharat degen ümitten. Diqqatlarınız üçün rahmet.